Пандемия мен күресте күш біріктіру қажет. Мемлекет басшысы Еуразиялық экономикалық одақ елдеріне ортақ жобаларды әзірлеу ұсынды. Сондай-ақ одақ басшыларына ортақ жұмыстағы бірнеше басым бағыттарды атады. Еуразиялық экономикалық кеңесте тағы қандай мәселелер талқыланды? Тілші материалында. Бұл жиын әуелде Минск қаласында өту керек еді. Мемлекет басшылары бетпе-бет кездесуге уағдаласқан, алайда карантин кедергілеріне байланысты президенттер кезекті мәрте онлайн жүздесті. Дегенмен бұл кеңестің жұмысына кедергі келтірген жоқ. Қасым-Жомарт Тоқаев пандемияның қыспағын еңсеру үшін күш біріктіруге шақырды. Нам следует объединить усилия для успешного преодоления пандемии. Бізге фармацевтика және ғылым саласында бірлескен жоба әзірлеп, санитарлық эпидемиологиялық жағдайды реттеуді үйлестіру қажет. Елдер экономикасы тұрақтанып келе жатыр. Биыл бірінші жарты жылда одақ елдерінің жалпы ішкі өнімі 4,5%-ға өсіп, 900 миллиард долларға жетті. Дегенмен жағдай оңалып келеді деп босаңсуға болмайды. Мемлекет басшысы әріптестеріне бірнеше бағыттағы жұмыстарға басымдық беруді ұсынды. Солардың бірі азық-түлік қауіпсіздігі. Бұл мәселе жылдан жылға өзекті бола түспек. Қасым-Жомарт Тоқаев Еуразиялық экономикалық одақ елдерінің азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ететін құжатты қабылдауды ұсынды. Сегодня каждый десятый житель планеты. Қазір әлемнің әрбір 10-шы тұрғыны, яғни 700 миллион адам азық-түліктің жетіспеуінен зардап шегіп отыр. Әрине, біздің елдердегі жағдай әлдеқайда жақсы. Алайда әлемдік нарықтағы бағаның өсуі біздің нарыққа да әсер етіп жатыр. Бұл жылы өткен сайын күшейе түсуі мүмкін. Ортақ инвестициялық жобаларды жасауда сылбырлық бар. Тек Қазақстан мен Ресей ғана соңғы 2 жылда бірлесіп бірнеше ірі кәсіпорын ашты. Алайда басқа елдермен бұндай ынтымақтастық байқалмайды. Имеется дефицит крупных и актуальных инвестиционных проектов. Ірі және өзекті инвестициялық жобалар тапшылығы бар. Үкіметтерге интеграциялық өзара іс-қимылдың осы векторын күшейту туралы тапсырма беру дұрыс болады деп санаймын. Одақ елдері әлемдік алыс-беріс жүретін күре жолдардың бойында орналасқан, сондықтан да трансшекаралық жолдар мен логистикалық хабтарды дамыту қажет, деді президент. Мемлекет басшысы Қазақстан 2060 жылға қарай көміртегіне бейтарап ел болуға ұмтылып жатқанын да айтты. Осы бағытта тәжірибе алмасып, бірлесе әрекет етуге шақырды.